Атыраудағы Сарыөзек елді мекенінің тұрғындары жылдар бойы ауыз судан таршылық көріп келеді. Амалы таусылған жұрт бау-бақшаға арналған техникалық суды пайдалануға мәжбүр. Кейбір тұрғындар өз қолдарымен құдық қазып алған. Әйтсе де ондағы судың сапасы күмән тудырады. Толығырақ бейнематериалдан көрейік. Эльмира Аманғалиеваның Сарыөзекке көшіп келгеніне 8 жыл болды. Күнде осылай тіршілік нәрін өзектен тасып ішеді. Сапасы су денсаулыққа әсер етпей қоймайды дейді ол. Ал таза суды күнде сатып алу қалтаға ауыр тиеді. Лас, жазда балдардың іш аурулары көбейеді. Аман жағында водовозбен қайдыруға болған пенсияда отырған адамдардың жағдайлары келмейді. 7000 бір водовозым өзі. 2015-те Орбат каналдан Сушинка дейін главный инженер келіп, осы араның бәрін бөлшеп, жаңағы сметін составып кетіп, неге әкіметқа бердік деді. Бірақ ғарды әкіметтан ақша бөлінбей тұр деді. Ғарды әкіметтан ақша бөлінсе, біздер суды жүргіземіз деді. Өзектің жағалауында мынандай қоқыс қалдықтары жетерлік. Көріп тұрғанымыздай суы да лай. Тұрғындардың айтуынша кейде мына су шіріп жайсыздық тудырады екен. Мұнда 800-ге жуық тұрғын бар. Жағдайы жеткендері ауласынан құдық қазып алған. Алайда жұрт құдықтың суын қанып іше алмайды. Себебі құрт құмырсқа өріп жүр. Қанша уласақ та кетпейді осы. Құдығымызға үстіп жиналып қалады. Осы суды ішеміз енді істейміз, сүземіз, қайнатамыз. Жергілікті билік ауылға көп ұзамай су құбыры тартылады деп отыр. Жоба дайын, мердігер мекеме анықталуда. Жоба бойынша құрылыс монтаж жұмыстары 2019 жылдың басында жоспарлануда. Жоба шеңберінде әуежай трассасынан бастап Сарыөзек ауылына дейін су құбырын тарту көзделіп отыр. Атырау облысында 164 елді мекен бар. Солардың 34-і әлі күнге дейін ауыз су тапшылығын көріп отыр. Айналасы 3-4 жылдың ішінде бұл ауылдарға таза су жеткізіледі деген жоспар бар. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, жаңалықтар қызметі.